Ал Аккул ауданында мерекеге орай бәйге жарысып палуан күресті. Тоғызқұмалақшылар да сайысқа түсіп өзара мықтыны анықтады. Арқан тарту, гір көтеру сайыстарда тартыс өтті. Толығырақ ауданға барып қайтқан тілшіміз Жанасыл Серікбол баяндасын. Мереке аясында Қарағала ауылындағы Патанин мектебіне тоғызқұмалақшылар жиналды. Бұл сайысқа Павлодар облысының қала аудандарынан жас зияткерлер келген. Қатысушылар жас ерекшеліктеріне орай топтарға бөлініп, өзара ой жүйрігін анықтауға кірісті. Араларында жетістіктерге жетіп жүрген оқушылар да бар. Мен тоғызқұмалақ ойынын 2016 жылдан бастап ойнап жүрмін. Бірінші мектептен бастағанмын, сосын дом шахматқа барып жүрмін қазір. Жиі қатысамын, жетістіктерім көп. Мен бірінші дәрежелі спортшымын. Маған тоғызқұмалақ ұнайды, себебі біз өз ойымызды жақсартамыз және логикамызды үлкейтеміз. Ал халқым жөнелейін домбыр алып, тыңдаса көп әлемет құлақ салып. Ал Қарағала ауылының маңында мерекелік шараның негізгі бөлігі ұйымдастырылды. Сахна төрінде өнерпаздар әуелете ән салып жатты. Ел ақсақалдары бірлік күнінің мәні мен мағынасын айтып, өнегелі сөз айтты. Мың өліп, мың тірілген қазақпыз ғой. Сонау 30-шы жылдар ашаршылықты да көрдік, одан аман өттік. Одан бері қарай Сталиндегі репрессия, одан да аман өтіп, міне бүгінгі күнге жетіп отырмыз. Осының бәрі қайдан келді? Осының азы бірліктің арқасында келді ағайындар. Жиналған жұрт алдымен ауыл командаларынан құрылған арқан тарту сайысының куәсі болды. Әр ауылдың жастары мен аға буын өкілдері сайысқа білек түре қатысты. Тартысты бәсекеде Шегірен ауылының командасы жеңіске жетті. Біздің команда бәрі күреске қатысатын спортшылар, күрешшілер барлығы. Арқанда қысып жүреміз. Арқан тойдарда тартысады. Сонымен бір ұйымшылмен бір команда болып, бір ауызға келіп, міне бірінші орынға жетті. Осы елге көптен көп рахмет, осындай той жасап жатқанына. Бәрдерің айттарыңызға болсын. Мерекелік шара әрмен қарай қол күресу, гір көтеруге ұласты. Бұнда да білектілер ортаға шығып, мықтылықтарын көрсете білді. Ал қазақша күрестің қызығы тіптен бөлек. Боз кілемге шыққан балуандар күрес өнерінің тамаша әдістерін көрсетті. Ежелден жүйрік баптап, сәйгілік қосқан жұрт үшін ат бәйгесі қашанда қызық. Мерекелік шараға орай ұйымдастырылған топ бәйгеге мына 20-дан астам сәйгілік қатысып жатыр. Топ бәйгеден бөлек 7 шақырымға созылған тай жарысы 18 шақырымға созылған аламан бәйге болды. Ал топ бәйгенің қашықтығы 14 шақырым. Жанасыл Серікбол, Аман Байымбет, ерсі ақпарат, Аққулы ауданынан.